Қазақстанда жер реформасы бойынша комиссия құрылды. Оның құрамына парламент депутаттары, үкімет мүшелері, мемлекеттік органдар, саяси партиялар, агробизнес өкілдері, ғалымдар мен азаматтық белсенділер атынан ұзын саны 75 адам енді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес жасақталған комиссияның алғашқы отырысы Астанада 14 мамыр күні өтеді. Комиссияға барлық өңірлердің өкілдері қамтылды. Біз еліміз үшін оның бейбіт болашағы үшін алаңдайтын азаматтарды ынтымақтасуға шақырдық. Халықты барынша қамту үшін облыстық әкімдіктің жанынан құрылған қоғамдық кеңестер жұмысқа жұмылдырылатын болады. Комиссия біздің азаматтарымызды барынша пікірталастар барысы туралы дұрыс ақпаратты бұқаралық ақпарат құралдары режимінде ашық түрде алу үшін жұмыс істейтін болады. Бұдан басқа да арнайы жер туралы .kz порталы іске қосылды. Онда комиссияның жұмысы туралы барлық ақпарат ашық түрде орналастырылатын болады. Мұнда қолданушылар өздерінің көкейтесті сұрақтарын қойып, ұсыныстарын қалдыра алады. Бұған қосымша арнайы колл-центрде жұмысын жасайтын болады. Алғашқы отырысымыз Астана қаласында 14 мамыр күні өткізіледі деп жоспарлануда. Бұған қосымша біз өңірлерде де осындай өзіміздің отырыстарымызды өткізетін боламыз.